Сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер, Python бағдарлама тілінің үшінші сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақ Python тілінің синтаксисіне арналады и және де одан бөлек біз print және input операторларымен танысып өтеміз. Бірінші айтып кететін нәрсе Python синтаксисі ол ағылшын тілінде жазылу керек, барлық нәрсе Python тілінде, то есть операторлары. Өйткені Python как бы международный, бүкіл елдердегі программистердің жазуына арналған нәрсе, сондықтан оған как бы ағылшын тілі номер один международный язык болғандықтан көп операторлар, функция, командалардың аты ағылшынша жазылады. И сол үшін сол ағылшын тілінде кейбір операторлардың переводын білген біз үшін тез, егер переводын білсек тез түсінетін боламыз. Бірінші айтып кететін нәрсе Python тілі ол бірінші жаңа жолдар, то есть программаның әрбір командасы, команда деген мына жерде оператор екеуі мағынасы бірде, то есть синоним сөз, мысалға біз там көрікті, сұлу деп те айта береміз, екеуі то есть бір мағына береді. Мына жерде командасы деп те атасақ болады, либо оператор деген дұрыс. Оператор деген как бы более профессионально, то есть программист ретінде біз енді маман боламыз ғой болашақ, сол үшін бізге лучше өйтіп өзімізді ұятқа қалдырмау үшін командасы деп андай новичоктар айтады, ал оператор деп как бы более уже профессионалдар айтатын болады. Сондықтан да оператор деп енді осы нелерді операторлар немесе там операторлар деп аталған более тиімді. И енді қазір мынаны түсіндіріп кетейін, программаның әрбір командасы жаңа жолдан жазылу керек деген нәрсені, неге ол үйтіп жазу керек дегенді. И енді қарайтын болсаңыздар, біз өткенде Visual Studio Code екінші сабақта біз Visual Studio Code бағдарламасын орнатқан болатынбыз. Міне тұр ол. Егер де сіздер сабақтың қазір үшінші сериясын сразу көріп жатсаңыздар, лучше сол бірінші екінші сабақты көріп болғаннан кейін үшінші сабақты көрген дұрыс. Өйткені как бы басынан сол жақтарда көп нәрселер айтылып кетті и көп нәрселерді істеп қойдық біз уже. Сол үшін сол бірінші екінші сабақты көріп болғаннан кейін үшінші сабаққа көшулеріңіз дұрыс. И біз мынаны ашатын боламыз. Егер сіздерде мынау каким-то образом мынау Python деген файл жабық болатын болса, мына жерде қазір мынау, егер сіздер мынау не Visual Studio кодтарыңызды ашқан кезде мынандай нәрсе болып тұрса, мынандай ішінде пустой нәрсе болса, онда еш уайымдамай қойыңыздар, қорқудың қажеті жоқ. Мына жақта Explorer арқылы Add Folder деп и рабочий столға барамыз да, бізде мына рабочий стол и Python деген папканы ашамыз. Біз оны екінші сабақта создать еттік бұл папканы и осының ішінде міне, так, міне Python деген папканы аштық и осының ішінде біз бірінші сабақ екінші сабақтағы кезде мына бірінші сабақтың мысалын жазып кеттік. И мына жерде сабақтардың реті дұрыс болу үшін біз пите салайықшы, сабақ 02 дегенде жазып кете салайық, бірақ оның ішін ештеңе жазбаймыз, өйткені біз екінші сабақта Visual Studio Code программасы орнатуды түсіндіріп кеттік, сол үшін бұл пока пустой қаласасын. И енді біз мына үшінші сабаққа біз Python-ның үшінші сабағын жазамыз. Сабақ и обязательно сызықша жазу керек, өйткені пробел ешқашан қоймаңыздар, өйткені ол ошибка тудырады. 03.py деп үшінші сабақтың файлын жазып кетеміз. И мынау бірінші менің жәнелігі айтып кеткен нәрсем, ол не үшін айтқанын түсіндіріп кетейін. Python тілінде әрбір программаның әрбір командасы оператор жаңа жолдан жазылу керек. Неге олай? Өйткені ол Python тілінің синтаксисінің өзі сондай. Мысалға бізде қазақ тілдің өзінің ережелері бар ғой, типа андай лар, лер деген көптік жалғаулары болу керек. Олар обязательно андай бір, егер андай жіңішке дыбыс келсе, мысалға бір андай сіріңке деген сөз болса, сіріңкелер, или там жуан әріп болса, мысалға дауыс деген болса, дауыстар естідім деп андай ар болу керек, жуан әріп болу керек. Сондай ережелер бар ғой, өзінің қазақ тілінің өзіне тән ережелері бар. Сол сияқты Python тілінде де, яғни Python бағдарламау тілдерінің де өзінің ережелері бар. Біз сол ережелерді қатесіз орындауымыз керек. Егер хоть какой-то бір қатесесеңіз, ол сіздің программаңыз ешқашан орындалмайды. Егер соған пример ретінде біз printті айтып кетсек болады. Мысалға printке қазір біз мына жерге жазамыз үшінші сабақ деп и сақтау үшін Ctrl+S-ті басамыз, либо мына жақтан файл сейв десеңіздер болады, бірақ оны екі рет
кнопка басқаннан гөрі клавиатурадан Ctrl S екеуін бассақ, бір қолымыз мышкада, бір қолымыз клавиатурада болса, жұмыс тез болады и печатать етуі де тез болады. То есть, егер де қазір мына запуск етуді үшін біз өткенде айтып кеттік, былай run python file in terminal деп, то есть, мышканың оң жағын басып run python file in terminal деп, либо мынау бір видеоның проигрывательдің иконы сияқты нәрсе тұр, ол да сол мына run python file in terminal деп тұр. И екеуі де дәл сол бір функцияны атқарады. Егер мынаны басатын болсаңыз, сол результат шығады. Мына үшінші сабақ деген экранға шығып тұр. И мынамен жаба салсақ болады. Одан бөлек енді қазір қараңыздар, мен неге өйтіп айтып кеттім. Әрбір питонның командасы, операторы жаңа жолдан жазылу керек деген. Значит, біз ода екінші жазатын нәрсеміз, егер үшінші сабақтың астында төртінші сабақты жазатын болсақ, оны обязательно біз командасын жаңа жолдан бастауымыз керек, егер ма төртінші сабақ дейтін болсақ, и осын сохранит ететін болсақ, мынау так екі пробел қойып кетті, и сохранит еттік, и запуск етеміз. Енді қараңыздар, мына екеуі шығып тұр, бірақ енді қараңыздар, егер мен мына принтті бір жолдың ішіне тығып тастаймын, егер екеуін де екі команданы да. И сол кезде мен ошибка шығарып тұр, мына қызыл болып кетті мынау сохранит еткен кезде, и мынау принт дегенді ошибка не істеп тұр, мынаның артынан кейін ешқандай ондай команда болмау керек деген сияқты. И егер мынаға запуск етіп қарайтын болсаңыздар, мен саған ошибка. Бізде мынандай ошибка шығарып тұр, егер оны басқан кезде, міне мынау астын қарайтын болсақ, мына так жауап тұрсадым да, и басқан кезде так мынаны жауып тастадым, басқан кезде міне просто мына үстінде жайында бір оның алдындағы не қалып кетті. И қараңыздар, мынау бізде үшінші сабақ және төртінші сабақ деген жазу экранға шықпады, ол бізде өйткені ошибка болды. И ошибканы бізге мына жерге жазып тұр, міне файл, міне users under desktop python сабақ 03 деген мынау файлдың ішінде line 1 line 1 деген, line деген строка жол, яғни бірінші жолда қате кетті деп тұр. И ол қатені қарайтын болсақ, міне syntax error деп тұр. Invalid syntax деген ағылшынан қазақшаға аударғанда қате синтаксис деп тұр. Бізде питонның ережесі бар дедік, оның синтаксисінің ережесі бойынша сіз әрбір команданы жаңа жолдан жазуыңыз керек. Мысалға міне принтті біз мынау былай жазсақ, ол кезде дұрыс болады. Егер де мынаны былайынан бүйтіп жазсақ, уже қате ол, өйткені біз питон тілінің ережесін орындамай жатырмыз, и соның кесірінен бізде ешқандай результат көрмейміз. Ал егер де мынаны жаңа жолға жазып сохранит етіп басатын болсақ, онда міне уже дұрыс орындалып тұр. Мынаны шы біз жаппай ақ сразу мына жерінен бүйтіп баса берсек болады. Міне бірақ ол кезде просто бәрі бір бірімен қабаттасып кетеді. Қабаттасып кеткенде анау бас оның алдында орналған нәрсе, мысалға газманы копиясын жасап мен бесінші сабақ деп жазатын болсам, мынау бастапқы мен мынаны басқан кездердегі мына результаттар, солардың результаттары ма үстінде сақталып тұрған. И енді қазір тағы басатын болсам, уже мынау жаңа результаты міне үшінші төртінші бесінші сабақ деп тұр. И просто мынай көп нәрсе болып кетпес үшін мен мынаны постоянно kill terminal деп мынау корзина мусорный бактың заңын жауып өшіріп тастай беремін, өйткені жаңадан басқан кезде уже міне бізде как бы андай көп жазулар емес, только өзімізге керекті нәрселер ғана шығып тұр. Бірінші ережесі осындай синтаксистің, яғни питон тілінің синтаксисінің ережесі. Екінші ережесі ол бос жер шегініс, мынау шегініс деген пробел просто. Мен бағана, ой бағана деп ғой, өткен екінші сабақтарда мен пробелсіз жазыңыздар дедім, бүкіл файлдардың папкілерінің атын еще латын тілінде. Сол сияқты бұл да питон тілінің өзінің ережесі, егер дұрыс қойылмаған пробелдер болса, онда қате болады дейді. И ол қандай жағдайда, егер қараңыздар, мыналар бәрі жабысып тұр ғой бір қабырғаның бойында, то есть ешқандай пробел жоқ. Егер мынаның арасында бір пробел қойсып сақтайтын болсам, и міне бізде мынау сразу астында қызыл ерелеңмен ошибка көрсетіп тұр, ол ошибка міне мынау файл қып қызыл болып тұр бізде. Егер де қазір мынаны запуск ететін болсақ, міне запуск еттік, міне ошибка шығып тұр синтаксистік. Ол да міне жазып қойған питон файл, бізде міне файлдың атын жазып қойған, міне десктоп рабочий столда питон деген папканың ішіндегі сабақ 03 деген мынау файлдың ішінде екінші строкадан қате кетті деп тұр. Міне бізде мынау екінші строка көріп тұрсыздар ғой, и осы екінші строкадан қате кетті деп тұр. Ол indentation
error, unexpected intent, indent, короче, қалай өзі. Indent деген осы пробел дегенді білдіреді, короче. Либо пробел емес, андай тап или абзац деген сияқты. Ну, мағынасы жағына солай, то есть біз мерге пустой пробел қойдық, оның әшін какой-то мені ол көрінбейді, даже бізге мысалғаннан қазір выделить етіп не қалатын болса, мені бір пустой пробел қойған едік, бізде сразу ошибка пайда болатын. Бұл Python тілінің өзінің ерекшелігі, сондықтан да сіздер ешқашан да мынандай пустой пробелдер қоюшы болмаңыздар. Обязательно барлық командадан бит жабыстырып жазу керек. Только кейінгі бір жағдайларда ережелері бар, өзіндік мысалға бір шартты оператор деген бар, Python тілінде if арқылы жазылатын. Сол кезде мысалға 10 жеттен үлкен ба деп, сол кезде мынандай print я деген ал else print жоқ дегенді жазатын болсақ, и осы кезде ғана мынаны былай жабыстырып жазуға болады. Только біз мынау шартты оператор деп аталады, бұны қазір түсінудің ыңғайсы жоқ, мен кейін келесі сабақтарда бұны жеке бір сабақ ретінде түсіндіретін боламын. Просто қазір егер мысал ретінде жазып кетіп жатырмын, бізде мысалға мынада print десек ошибка болып жатыр ғой, то есть бір пробел қойсақ. Бірақ осындай мынандай именно осындай if деген бір өзге де тағы да бір def, try деген бір операторлар болады, сол кездері осындай ошибкалар, сол кезде ғана мынандай 4 пробел ғана қоюға рұқсат бар, ал басқа кездері ондай пробел қоюға болмайды. Бұны өшіріп тастай салайын сіздерге, бұны пока әлі бұл не деп басты қатырдың жоқ, бұны кейінгі сабақтарда түсіндіретін боламын. Оның өзі үлкен тақырып, ол бір сабақ бойы түсіндіретін боламын. И енді бізде келесі ережесі, синтаксис Python тілінің ережесі, ол әріптер регистрі дейді. Оператор үлкен әріппен жазылса қате болады. То есть әріптер регистрі деген, егер де мысалға мен принттің ішінде мынау и деген әріпті үлкен әріппен жазып қоятын болсам, ол уже ошибка болып саналады. Мен уже астының қызылсызықпен, иренің қызылсызықпен қате деп тұр, мен уже қате деп тұр. Егер оны қазір запуск қате дейтін болса, мен қате деп тұр. Міні так жазған, бізге бит жазған. Сабақ 03 деген папканың ішінде мынау бірінші line 1 деген мынау бірінші строкадан қате кетті. Ол қате name error, яғни мынандай print деген оператор жоқ деп тұр. Өйткені ол үлкен әріппен, бір әріп үлкен әріппен жазылғансаң, ол как бы бөлек нәрсе сияқты көріп тұр оны, то есть print емес, оны бір басқа бір сөз ретінде көріп тұр. Сондықтан да ешқашан бұлай әріптермен регистр деген осы әріптердің үлкен либо кішісін білдіреді, то есть андай верхний регистр деген үлкен әріп, ал нижний регистр деген мынандай кішкентай әріппен жазылатын сөздердің бәрі осындай нижний регистр деп аталады орысша. Одан кейін сондықтан да осы мынау print деген қалай жазылып тұр, дәл солай жазуларыңыз керек. Одан бөлек келесі нәрсе әріптер регистрін айтып кеттік уже. Келесі нәрсе ол комментарий деген нәрсе бар. Комментарий деген бізде мынандай нәрсе решетка арқылы жазылады. Решетка торперіне, яғни осы жерге егер де біз қараңыздар, мынау print 6-шы сабақ деп жазатын болсам, и енді программаны запускать ететін болсам, онда ол 6-шы сабақ дегенді экранға шығармайды, өйткені осындай строкамен решетка арқылы басталған нәрселер ешқашан орындалмайды, то есть оны Python тілінің интерпретаторы бұл инструкциядан өтіп кетеді де бұл команданы тастап кетеді, мынандай неде жазылған. И сонан соң так мынаны қазір үстіге шығару керек бізге, так мынаны вырезать етіп мына ортасына тығып жіберетін болсам қазір, и енді қазір запускать етіп қарайтын болсақ, міне по-любому 6-шы сабақ деген ешқашан шықпайды мына жерде, өйткені ол мынандай решетка арқылы жазылған нәрсе комментарий деп аталады. Ол комментарий всегда игнорировать дейді ма, то есть оның интерпретатор ол команданы орындалмайтын былай жазылған алдында. Ол комментарий дегеніміз қазақша переводы көбісі айтады пікір қалдыру деп, бірақ программирование әлемінде ол пікір қалдыру емес, ескерту түсініктеме ретінде переводы дұрыс сәйкес келеді. Мысалға егер де сіз
бұл нәрсе не үшін керек деген сұрақ туындайды. Егер мынау ешқашан осының алдында жазылған нәрсе ешқашан орындалмайтын болса, бұл нәрсе бізге сіз кейін егер жұмысқа кіретін болсаңыз, программист ретінде сіз бір компанияда жалғыз өзіңіз істемейсіз, ол жерде 5-6 адам, либо одан да көп адамдармен бірге жұмыс жасайтын боласыздар. Мысалға, егер барлығыңыз бір 10 адам бір сайтпен бір интернет-магазинді істеу керек болса, сол 10 адам бірігіп сит, сол кездері сіз осындай комментарий арқылы оларға ескерту либо түсініктеме беріп кетсеңіздер болады. Егер де қараңыздар, біз мына бірінші сабақтың файлын ашып қарайтын болсақ, и осы жерде мына решетка дейміз да, так ағылшын тілінде решеткін жазамын да, сөйтіп осы жерге егер мынау сабақ мынау оператор нені шығарады деген жазып кететін болса, мысалға ол ағылшынша hello, ол бізге ағылшынша hello world деген сөзін экранға шығарады дейміз. Шығарады. То есть, егер де қазір мынаны запуск ететін болсаңыздар, мынау run python файлды дебаннан бастасаң дұрыс бізге. И осы жерде мына hello world деген жазу шығып тұр. Мынау біздің ағылшынша деген мынау сөзіміз вообще экранға көрініп тұрған жоқ, ол мына жерде только hello world ғана орындап тұр. Ал мынау қалған жер пустой тұр. И осындай решетка арқылы жазылған нәрселер ол сондай түсініктеме беріп кету үшін, либо ескерту үшін жасалады. Егер де мысалға сіз решетка арқылы жазатын болсаңыз, осындай мынау бірінші жазған программамыз осындай нәрсені білдіреді дегенді, осылай командаңыздағы басқа адамдар түсіну үшін қалдырып кетсеңіз болады осындай түсініктемені. Одан бөлек бұны былай жазсаңыздар да болады. Мысалға мынаны не обязательно ол комментарийлердің бір плюсы, сіз онындай үстінде ғана емес, то есть жаңа жылдан емес, мынаның бүйтіп жанынан решетка қоясыздар да, и осы жерде мысалға мынау төртінші сабақ деген сөзді экранға шығарады дейміз. Енді қазір қарайтын болсаңыздар, мен запуск ететін болсам, 0 міне 3-ші 4-ші сабақ деп бәрі дұрыс орындалып тұр. Ешқандай ошибка саналған жоқ. Комментарийлардың бір жақсысы осылай прямой сол строканың жанында бит жазып кете берсек болады. Мысалға мына жерде жазып кетеміз. Енді мынау 5-ші сабақ деген сөзді экранға шығарады деп. Экранға шығарады. Так, мынаған қате жазыппын, асып жазамын деп. Деген, яғни мынаны қазір енді запуск ететін болсақ, ешқандай ошибка пайда болған жоқ. Бізде бәрі дұрыс орындалып тұр программамыз, именно осы программа. Және де мынау комментариймен осылай біз қалған командадағы 10 адамға біз түсініктеме жазып кеттік. Именно осы строка мынандай нәрсе орындайды деп. Енді келесі ережесі бар питонның, ол бізде команда. Команда сол жақтан бастап, үстіден бастап төмен қарай оқылады. Команда деген және командаларды біз оператор деп атасақ та болады, либо әдістер бар. Бұл әдістер пока оған жеткен жоқпыз, бірақ операторлар деп атап кетеміз. Енді мынау print бізде оператор. То есть команда емес, print оператор деген дұрыс. Негізі екеуі бір мағына береді, оны не обязательно там оператор атау, бірақ оператор деген более профессиональный тілде дұрыс не қылады. Одан бөлек мынандай нәрсені айтып естен шығып кетті. Қазір егер де мынаны бүйтіп копирует етемін да, и мынаған жазатын болсам, и сіздің экраныңыз мынандай кішкентай болса, мынаны бүйтіп жаңа жолға тастасаңыз, мына Visual Studio Code өзі не қылып жіберіп жатыр, андай жаңа жолға жазу үшін обязательно мынандай решетканы өзі автоматически қойып тастап жатыр. Бірақ та егер сіз осындай бір 5-6 қатар сөзден тұратын бір андай мынау бірақ строка үшін арналғанда, мына решетка комментарий жазу кезінде, ал егер де сразу бірнеше қатар, мысалға мына жақта да мынандай бірдеңелермен бір прямой андай бір кәдімгідей бір сөйлеммен түсіндіру керек болатын болса, ондай болса ол кездері мынандай одинарный кавычканы 3 рет қоясыз. Так, ағылшынша так 1-2-3 дейсіз да, сөйтіп оның басын и астында жабатын жағында 3 решетка қоюыңыз керек. Егер де мынаны қазір үлкейтіп қарайтын болсаңыздар, міне обязательно міне 3 мынандай одинарный кавычка,
и жабатын жеринде обязательно анандай үч кавычкамен жазу керек. То есть и осының ішіне там бір строка емес, бірнеше строка комментарий жазуға болады. Егер маған қазір запускать етіп қарайтын болсаңыздар, ешқандай ошибка бермейді мана. 4-5 сабақ деген сөз бізде дұрыс шығып жатыр. Бәрі значит программа дұрыс орындалыватыр. Комментарий орындалып жатқан жоқ, ол просто әшейін бізге түсініктеме ескерту беріп кеттік. Ол андай көп жағдайларда да пайдаланады. Егер сіз андай бір старший разработчик болып, андай жаңадан келген адамға тапсырма орындау үшін бір мынандай тапсырма беріп кетсеңіз болады. Типа решетка арқылы жазасыздар да, мына нәрсені істе деп ескерту жазып кетсең болады. Мына нәрсені бүгін бітір деген сияқты қылып ше комментарий. То есть ол команда үшін, командный работа үшін и осындай түсініктеме беріп кету үшін керек осы комментарийлер. Мынау бірнеше строка комментарий жазу үшін керек мынандай үш неме. Ал бірақ строка комментарий жазу үшін просто решеткамен жазып кетсеңіздер болады. Одан бөлек тағы да нәрсе бар айтып кететін нәрсе. Бүгінгі сабақта осылар. Синтаксистің негізгі нәрселерін осын білу керек. Одан кейін мына сол жақтан бастап үстіден төмен қарай оқылады деп айтып кеткен нәрсе ол мынау. Егер де біз қарайтын болсаңыздар, біздің программада мынандай нәрсе болып тұр. Егер де қарайтын болсаңыздар, бізде мынандай нәрсе бар. Мына сабақ бір жауып тастайын. И мынау экранның мына жанына қарайтын болсаңыздар, мынау папкілердің структурасы мынау нәрсе. Мынау нәрсе поискке арналған нәрсе. Егер қазір қараңыздар, мен де поискке жазатын болсам, мына мысалға өзінің файлдың ішінен сабақ деген сөзді іздейтін болсаңыздар, мына сразу мынау сабақ дегенді экранға көрсетіп тұр. Егер мен жауап тастайтын болсам, мына поискке сабақ деп жазатын болсам, мынау сабақ 03 деген папканың ішінде сабақ деген сөз бар, соны бассаң мына сразу көрсетіп тұрады. Егер де біз мынау hello деген басатын болсақ, ол бізде мына сабақ 01 деген папканың ішінде бар и оны экранға шығарады. Ой, көретін болсақ осы тұр, нәрсе тұр. И мына replace деген мысалға мына hello деген сөзді біз hello емес типа hi деген сөзге айналдыратын болсақ, и мынаны басатын болсаңыздар replace all деген бүкілін ауыстырып тұрады. И мына жерде міне екі жерден hello деген сөз табылды, соны hi деген сөзге ауыстырамыз ба деп тұр. Окей дейміз, replace деген ауыстыру деген білдіреді. И ауыстыратын болсақ, енді мынау сабақ 01-ге қарайтын болсаңыздар, мынау hello-дың орнына hi деген сөз тұр. То есть мынау нәрсе поиск үшін керек. Егер мынаны баспайтын болсаңыздар, поиск үшін керек. Мына hi десек қазір бірінші папка шығу керек, бірінші файл. И мына астын басатын болсаңыздар, мынандай мына жанындағы, ол кезде уже сол мынау бір сөзді басқа сөзге ауыстыруға болады. Мынау үшінші нәрсе, бұл бізге пока керегі жоқ, бұл командный работа үшін керек. Git деген өздеріңіз де естіген шығарсыздар, GitHub, там Bitbucket, GitLab деген нәрселер бар андай командный работалар үшін. Сол нәрсе үшін арналған нәрсе. Мынау біз өткенде сабақта айтып кеттік, мына екінші сабақта расширениелерді орнату үшін керек. И мынау төртінші нәрсе, ол бізде run and debug деген, бізде программаны запускать ету и debug деген debugит. Программаның орындалуын тексеру деген сияқты, короче. И енді қараңыздар, біз барамыз да сабақ 03-ті ашамыз да, и енді мынау run-ға барамыз да, run and debug деген нәрсе бар, оны пока баспай тұрамыз. И біз мынау екінің жанына, екінің жанына барып, мына жанына барсаңыздар бір қызыл нәрсе пайда болады. И соны бассаңыздар қызыл нәрсе кәдімгідей қою қызыл болады, андай прозрачный қызыл болып тұрса басында. И қайталап тастау үшін андай бит не қылсаймыз, қайтадан бассақ алынып кетеді сол жерде. И осы нәрсе брейкпойнт деп аталады. Міне өзі көрсетіп тұр, брейкпойнт деп. Қайтып бастасақ алып тастайды оны. И мынау брейкпойнт деген нәрсе, ол точка останова, яғни қалай қазақ тілінде переводын білмейші точка останованы, өйткені технический сөздердің көбісі қазақша перевод жоқ, соның кесірінен біз оны дұрыс переводтай алмай тұрмын мен. И егер оны қарайтын болсаңыздар, мынау run and debug дегенді басатын болсақ, мына жерде мына Python файл деген таңдау керек. И осыны таңдайтын болсаңыздар, қараңыздар, үшінші сабаққа келді де тоқтап қалды мына жерде. Бізде қалған төртінші сабақ и бесінші сабақ дегенді экранға шығармай тұр. Так, мына сәл кішітейтінші, мына сыймай қалды. Так, мына қараңыздар, үшінші сабақ дегенді экранға шығарды да, бірақ уже мына 4 пен 5-ті де шығару керек еді, бірақ оларды шығармай қойды. Точка останова деген просто біздің
программа орындалуын тоқтатып қояды уақытша. Соны қарайтын болсақ, бізде программа мынау басынан бастап төмен қарай орындалып келатыр. То есть, мысалға, пока 3-пен 4-ші сабақты экранға шығармай жатып, сізде мынау 5-ші сабақ деген ешқашан экранға шықпайды. То есть, Python-да программа ол сізден бастап, мына жерде мені жазып кеткен, сол жақтан бастап, сол жақ деген, то есть, мынау жанынан бастап, то есть, бізде қазақ тілінде программа емес, любой нәрсені біз сол жақтан бастап, оң жаққа қарай оқимыз ғой. Былай, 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 былайша. Любой кітапты оқығанда, любой нәрсені оқығанда, просто андай, бұны ескертіп жазып кеткенім, просто андай араб тілдерінде оң жақтан бастап, наоборот, былай қарай оқитын нәрселер бар. Сол үшін сондай тілдер бар, тағы бір екі тілдер бар, андай бір, по-моему, филиппиндерде ма, или басқа бір ел ма, әйтеуір есіме түспей тұр. Оларда да осындай оңнан солға қарай жазады. Сол үшін соны алдын ала ескертіп кету керек. Сол бізде мысалға мынау қатарынан бір екі программа тұрса, то есть екі команда. Пока бізде ондай нәрсе жоқ, оның кейін мысалдарда пайда болады, ондай бір строкада бір екі команда жазатын, олар андай өз осындай принт сияқты бір операторлар, сондай қатарынан жазылатын. Сол кездерде ғана орындалады, сол кездерде, то есть ол программа бізде сол жақтан бастап, мынау бірінші строканы оқып біткен соң, нерге біткен соң, келесі строкаға көшіп баратыр, мына үшінші сабақты шығарды да, енді біз мына төртінші сабаққа точка сынымы қойып қойғандықтан, мына жерде брейкпоинт қойдық. Соң кесірінен ол төртінші сабаққа кеп тоқтап қалатыр. И брейкпоинтты біз көретін болсақ, мына үстінде мына step into деген не тұр, мынау кнопка төмен қарап қалған. И оны F11-мен бассаңыздар болады, мынаны басатын болсаңыздар, кәні міне төртінші сабаққа көш, төртінші сабақты экранға шығарды да, сөйтіп міне бесінші сабаққа секіріп кетті, мынау ол комментарийларды қыстырған жоқ, то есть бұны игнорить етті, бұны ешқашан орындамайды комментарийлерді. Сөйтіп ол сразу сол мынау принттен кейінгі төртінші сабақ деген оператордан кейін ең астында тұрған, содан кейінгі кезекте тұрған операторға орындауын бастады. И оны біз тағы да мынау step info деген into деген төмен қарай тұрған стрелканы басатын болсақ, міне 5-ші сабақ деген сөз экранға шықты да, бізде осы принт пен программаның коды аяқталған, содан соң бізде анау run and debug деген бітті. Егер де мынау точкасын оннан қазір алып тастайтын болсақ, міне қызыл нәрсе жоқ, егер барып қоятын болсақ, бар. Оны не только 2-ші строкаға, мына жаққа барып 8-ші строкаға қойып қойсақ болады, міне бар. И жоқ. Мынау 1-ші строкаға қойсақ, бар, жоқ. И оны только запускать етеміз, мынандай кезде ғана запускать етуге болады, ондай точкасын отырған кезде мынау 4-ші таңдап, осы жерде run and debug деген басу керек, ол үшін алдын ала точкасын оған қойып кету керек, мысалға 8-ге қоямыз да, и мына жақта барамыз да, мынау меню таңдап run and debug деген кнопка басамыз, сол кезде мына Python файл дегенді таңдау шығарады, осы Python файл деген таңдау керек, и сол кезде міне қараңыздар, мына 3 пен 4-ші сабақты экранға шығарды да, осы командалар орындады да, біз мына жерге точкасын оған қойған соң осы жерге кеп тоқтап қалды ол. И осыны қазір төмен жазсақ, мұны уже 5-ші сабақ деген шығарды да, программа бітті, өйткені астында ешқандай басқа код жоқ. Осыны айтып кетсек болады, то есть Python тілі ол сол жақтан бастап оңға қарай и жоғарыдан төмен қарай командаларды орындап шығады. То есть егер қазір тағы да бір мысал ретінде точка соны алып тастай салайын, керек емес уже. И егер де қазір қараңыздар, мен print 3-ші сабақ дегенді жаздым да, енді мынау print 4-ші сабақ дегенде ошибка жіберемін да, print деп әшейін. И енді қазір мына запускать ететін болсақ, мынаны өшіп жаба салайын, и мынаны запускать етіп қарайтын болсақ, мына 3-ші сабақ деген дұрыс шықты да, и асты жағы уже орындалмады. Не только қараңыздар, біз 2-ші строкадан ғана қате жібердік та, 4-ші сабақ деген, бірақ бізге каким-то образом 5-ші сабақты экранға шығарып тұрған жоқ. Өйткені бұл жерде қате жоқ болса да, по-любому экранға шығармайды, өйткені ол мынау программа үсті жақтан төмен қарай мынау біріншіні орындады да, ол дұрыс орындалды. Сөйтіп екіншіні орындайды да, қате болған соң осы жерден программа тоқтап қалады. Сөйтіп сізге сол ошибканы көрсетеді, міне екінші қатар, міне екінші жолдан лайн 2-ден қате кетті. Print деген оператор анықталмаған, то есть name error деген атынан қате жіберді, сіз оператордың атын қате жаздыңыз деп тұр. И енді қазір мына жерге print деп жазып кететін болсақ, онда ешқандай ошибка шықпайды. Міне мынау бәрі шығып тұр экранға, дұрыс. Мұны запускать деп қараймыз, мен бәрі дұрыс. Енді келесі соңғы нәрсе айтып кететін, осы сабақта print және input деген. Print дегеннің ол оператор,
ол экранға шығаратын оператор и осыған қарама-қарсы антоним ретінде экранға енгізетін нәрсе бар. Ол нәрсе бізде импат деп аталады. Импат дегеннің переводын алып қарайтын болсақ, қазір егер де мысалға мына анау жа астындағы мына комментарийді өшіріп алайық. Бұл нәрсе мысал үшін жазып кеттік. И импат деген переводын білетін болсаңыздар, импат деген орысша вот и ағылшынша ой қазақша енгізу деген білдіреді. То есть біз бірдеңені енгізуіміз керек. Оны енгізу үшін біз мынандай импат деген операторды пайдаланамыз. И импат оның ішінде бір нәрсе жазып кетуіміз керек. Мысалға атыңды жаз деген сияқты. И қос нүкте қоямыз да. Так, атыңды жаз дейміз. И мынаны запуск ететін болсақ. 3 пен 4-ші сабақ жазылды. Мынау и программа мына жерде әлі біткен жоқ. Мына жерде жаңадан бітсе мынандай жазу шығып тұратын еді. Программа біткен жоқ. И мына жерде ол атыңды жаз деп енгізуді сұрап тұр. И мына жерге болады деп жазатын болсам, и enter басатын болсам, мына программа уже бітті мынау. Программа бітсе мынандай мынау үстіндегі нәрсе, мынау екі нәрсенің орта мынау екеуінің орта промежуткасындағы нәрсе, мынау осы программаның результаты. И ол импат деген бір ат бір нәрсені енгізу мына жерге қазір пробел қоя салайын, чтобы жабыс қалмау үшін міне атыңды енгіз деп тұр. И осы жерге мысалға алмас деп жазатын болсам алмас міне. Ол енгізуге арналған. Бұны біз кейін келесі сабақтан бастап переменные деген нәрсе өтетін боламыз. Айнымалылар деген мынау name деп тең деп жазған ол айнымалы деп аталады. Оны келесі сабақта түсіндіремін. Пока қазір экранға көрсетіп кетеміз. И просто қазір мысал ретінде көрсету үшін жазып кетіп жатырмын, бірақ келесі сабақтан бастап соны айнымалыларды толық түсіндіретін боламын. И егер де қазір мына name дейміз да алдында мынандай сөз жазып кететін болсақ, сенің атың или жоқ бере салайық, егер атың жаз десе, атың жазса онда сәлеметсің бе и үтір пробел қоямыз да, сөйтіп мына жақта сол адамның атын енгіземіз, ой шығарамыз. Егер де қарайтын болсаңыздар, қазір мына запуск етіп қарайтын болсақ, онда мына атыңды жаз деп тұр. И атын Мадияр деп жазамын да. Так, орыс тіліне ауыстырайық. Мадияр и enter бассам, сәлеметсіз бе Мадияр деп экранға бізге осындай сөз шығарып тұр. То есть импат деген бізге бір нәрсені енгізу үшін керек программаға. Біз Мадияр деген атты енгіздік. Сөйтіп ол Мадияр деген ат мынау name деген айнымалыға тиесілі болды да. Сөйтіп біз сәлеметсіз бе деген сөзден кейін name деген ат шығарып тұрдық. Осы импат деген экранға, ой экран деп ол программаға бір ақпарат енгізу үшін керек. Ал мынау print деген біз экранға бірдеңені шығару үшін керек дегендей. Ана принттің бәрі мынау бізге сөздер шығарып тұр. И бұл принт одан кейін тағы да бір айтып кететін нәрсе бар. Ол принттан басқа экранға яғни команда строкада өзге де тағы да бір ақпараттар шығаруға болады. Оны шығару үшін тағы да принтке ұқсас операторлар бар Python тілінде. Олар логирование деп аталады, логинг деп. Логирование деген как бы журнал дегенді білдіреді, как бы журналға жазып тұру деген. И егер де қазір мынаны қарайтын болсаңыздар, кез келген программада мынандай нәрсе бар. Логирование деген ошибкалар туындаған кезде, мысалға біз байқаймыз, кейбір программалар ашылмай қатып қалады, потом андай бір қатып тұрады да, потом бір диагностика бірдеңелер болып кетеді. Сол кездері осындай логирование пайдаланған дұрыс, чтобы сіз мысалға бір программа жазатын болсаңыз и соны біреулер орнататын болса, солардың программасында сіздің то есть солардың компьютерінде сіздің программаңыз не үшін істемеді, соның причиналарын анықтауға болады. Сөйтіп олар сізге андай Google деп болған Windows-тың өзінде бар андай типа бір отправка файлов, бір обратной связи сондай дегенше. И осы любой программа өздерінде осындай постоянно журнал жүргізіп жүреді. Так, журналы отладки. Біз Chrome-тікін көре салайық. Google Chrome-тікін. И енді қарайтын болсақ, мына журналы отладки браузері Chrome деп тұр.
И осында қарайтын болсақ, бізде мына мен компьютерімде Windows орнатылған. И енді қазір Windows-қа қарайтын болсаңыздар, мына выйдите из Chrome, из браузера Chrome дейді. Мынаға скриншоттап алсам мен лучше. И осыны қазір мына Chrome-нан шығып кетті деп тұр, значит біз шығып кетуіміз керек. И қазір мен скриншот жасап алдым да, изображениенің ішінен снимки экрана. И мынаны қарайтын болсаң, бізге мынандай нәрсе жазыпты, выберите свойства деген. Нажмите правой кнопкой мыши на ярлык браузера Chrome деп тұр. Мынау ярлык менде мынандай Google Chrome бай шықты. Егер сіздерде ол жоқ болатын болса, так. Сіздерде егер мынандай Chrome-ның несі жоқ болатын болса, мынандай путьтан. Так, мынаны жаба салайықшы, өзі не өтті. Так, керек емес презентация. И егер де қазір маған қарайтын болсаңыздар, мына жерде Google Chrome тауып аламыз да, оны просто мына жерден алып, былай қарай экранға бүйтіп не қалсаңыздар, мына ярлық пайда болады. И осыған жазған бізде свойствоға кіріңдер деген. И енді мынаны оқимыз. Выберите свойства в командной строке, в конце строки target, target деген объект, яғни бізде переводы. И осында жазып кет деген. Мынандай нәрсе жазыпты. Enable logging. Екі сызықша enable. Потом сызықша logging. Сызықша. Жоқ, болды жүр, сызықша емес. Потом правил тастауға дегенде. V деген бізде версия ма, либо уровень ба, сондай. V. Так, по-моему, мынау бізде мынау решетканың ішінде болу керек ау деймін. И так, дальше не деген осыны жазғанда, нажмите применить, затем ОК, применить. Имя конечного файла проверьте, правильность указания пути. Так, значит, мынаны бұл решетканың ішінде емес. Оның сыртына жазу керек. И применить дейді. Применить етілдік. И потом откройте браузер Chrome дейді. Мені сол кезде мынандай окно шығады. И мысалға бұл жақта бірден істейтін болсақ. Так. Журнал отладки браузера Chrome дейміз. И журнал отладки браузера Chrome. Расположение каталога зависит от chrome.log. Журнал отладки находится под, в каталоге. Пользуется под именем chrome.log. Файл перезаписывается при каждом chrome. Так, каталог. Хайжирги сақталған тауабалайық. Windows-та. Windows-та мынандай Chrome. Аптата. Короче, мына жерде сақталған ол. Мынау папкамызды ашамыз да, C-дискке барамыз. C-дискі менде users-та менің атым under деп тұр. Under таңдайсыздар да. Потом аптата деген кіресіздер. И мына аптата көрінбей тұрса, мына жаққа барасыздар. Вид дегенге барасыздар да, мына скрытые элементы. Мына аптата қазір бар, галочка тұрған кезде галочка жоқ болса жоқ. И осы нәрсені қазір ашып қарайтын болсаңыздар, мына local деген ба? Local ма? Жоқ, local аптата. Значит, local дегенге кіресіздер. И Chrome табу керек. Chrome, либо Google. Google табасыздар, Google-ның ішінде Chrome. Chrome мынау не екенін түсінбедім, екі S. User data. И осының ішінде мына Chrome debug.log деген нәрсе тұр. И осыны ашып қарайтын болсаңыздар, мына ішінде миллион нәрсе тұр, мынандай миллион түрлі сообщение. Там мына verbose, verbose деп. Histogram, thread panel, thread, thread, то есть thread. Мына verbose деп тұр. Трудно понять неправильный или неясный перевод. Ну, короче, мынандай бір түрлі-түрлі уровендер тұр, андай нелер. Мына error деген нәрсе тұр одан кейін, мына error. Қазір осыған мән беріңіздер, error и verbose деген. И осы нәрсені, осындай нәрселерді бізде шығаруымыз керек. Бұл нәрсе не үшін керек? Қазір егер мысалға біз мынау браузер Chrome-ды жауып тастайтын болсақ, ол мынау Chrome-дың программасын алады да, осы мына debug logica log дегенді, ол сөйтіп Google-дың серверіне жібереді осы файлды. Сөйтіп олар егер біздің Chrome-дың бір ошибкалар болып, Chrome вообще ашылмай жатса, оны сол Chrome-ның
разработчиктер, программисттер жөн дейді да, кейін жаңа версиясында сіз сол программаны дұрыс қып шығаратын болады. Сондай ақпараттарды біз осындай логирование жүргізу үшін ода файл түрінде сақталып отыр. Бізде осындай Python тілінде сондай ақпараттарды экранға шығару үшін мына жақта мынау print сияқты біз осындай логированиені пайдаланамыз. Логированиені қазір мынаны комментарийге ала салайық та, үш неге так үшеуіне алып тастадым и мынау үшеуіне алып тастасам мынау импат деген қазір мешет жасамайды. И логингтің түр-түрлері бар, ол үшеу түрі бар. Логинг точка біріншісі дебаг деген бар, ол дебаг кезінде, яғни және біз мияқта дебагпен жұмыс жасадық қой, run and debug деген сондай кезде ақпарат шығарады. Дебаг кезіндегі ақпарат дейміз да. Одан кейінгі тағы бір түрі бар, ол info. Ол әшейін просто ақпарат. Просто ақпарат шығарады. Үшіншісі бар, ол warning деген ескерту уже бұл. Одан кейін бар, тағы төртіншісі бар, ол бізде error деп аталады. Бұл уже бір ошибка пайда болды деген білдіреді. Ошибка. Қазақша қателік қо. Қателік жайлы ақпарат, түйісмен жайлы деген осы ескерту жайлы. И енді мынау төртінші, ой, бесінші. Бұл жерде critical деген нәрсе бар. Critical. Бұл уже өте қауіпті ақпарат па, қалай өз критичный. Критикалық ақпарат. Бұл кезде уже программа полностью істемейді деген білдіреді, түйісмен бір какой-то программа плотно істемейді деген білдіреді. Егер біз мысалға питонды сайт жасау үшін пайдалансақ, мысалға сайт құлап түссе, мысалға анау неде 42500 деген сайт құлап түссе, тура сол сияқты сондай кездері құлап түссе, онда осындай критичный ситуациялар олар. Ал error кезінде просто бір бет істемеу кезде error шығарсаң болады, либо warning кезінде ол уже ескерту ретінде. Ал info деген просто ақпарат, ал debug деген осы мынандай біз мына жұмыс жасап жатқан кезде шығатын ақпарат. Енді қазір осыны запуск етіп қарайтын болсаңыздар, бізге только мына үш ақ нәрсе шығады қазір. Error мен warning-тан critical-ға дейін міне. Олардың алдына обязательно бүйтіп жазып қойды warning деп. И осыны біз енді debug пен info-ны да шығару үшін экранға, ол екеуі шығу үшін біз уровень беруіміз керек. Мына журнал жазудың ақпараттары, мына жерде міне ақпараттар шығып тұр ғой. Осы мына 5 уровеньнен тұрады. Мынау 5-сі самый критичный, потом 4-сі более критичный, то есть более средний там уровень. Мынау warning деген әшейін просто ортаңғы уровень, ал info деген әшейін просто ақпарат шығару үшін керек. И осы нәрселерді біз мынау так қалай айтып кетсек болады, мынау бастапқы уровеньіне қою үшін, то есть мына дебаг бізде қазір мына экранға шықпай тұр ғой, дебаг кезінде ақпаратпен просто ақпарат деген жазу. Оны шығару үшін біз және де мынауындай свойствоға барып өзгерттік қой. Мына жерде міне қараңыздар, мына enable logging v тең 1 деп. И ол кезде анандай мынау бізде мынау v тең 1 деген мынау дебаг, v тең 2 info, v тең 3 warning, v тең 4 error, v тең 5 бізде critical. Бізде ол пока мына v тең 3-ке тең болып тұр, соны біз v тең бірге ауыстыратын болсақ, логинг basic config дейміз да, оның ішіне екі түрлі level деген, яғни уровень, и оған жазамыз логингтің біз уровеннің бастапқысына қоямыз. И енді қазір мына программаны запуск етіп қарайтын болсаңыздар, міне уже бесеуі де экранға шығып тұр. Бұл нәрселер вообще жалпы не керек деп тұрса, және айттым, Chrome егер істемей қалса осындай ақпараттарды сіз неге жіберіп отырсаңыздар болады. Сондай өзіңізге жіберіп отырасыз да, чтобы андай пользователдердің компьютерлері әркімде әртүрлі ғой. Мысалға біреулерде істеген нәрсе екіншісінде істемеуі мүмкін, сол үшін осындай ақпараттарды жинайсыздар да, тестировать етіп андай кімде қандай қателіктер кетіп жатыр. Егер көп қателік кеткен нәрселерді біз туралауға тырысуымыз керек.
и осы просто логинг деген ақпаратты осындай ақпараттарды жазу үшін экранға шығару үшін керек болып тұр қазіргі жағдайда. Бірақ кейін егер мынаны осыны ақпараттарды файлға жазып және дегенде мына Google-дың және көрсеттім ғой, короче, лог деген файлшы, и сондай қылып өзіңіздің серверіңізге жіберіп соны күнде ақтарып отсаңыздар болады. То есть күнде қандай қателік кетті, біздің программа неге анандай бір Xiaomi-ларда істемейді, неге анандай китайский Huawei-ларда біздің программа не үшін істемейді, солардың причинасын анықтау үшін осындай логированиені пайдаланады. Қысқаша осылай жалпы бүгінгі сабақтар. Келесі сабақтан бастап біз переменная көшеміз. И сау болыңыздар енді.